Жамбыл облысының Байзақ ауданындағы суармалы саналатын 27400 гектар алқаптың үштен біріне ағын су бармайды. 464 шақырым магистральды ішкі су арналарының жартысына жуығы көптен тазаланбағандықтан өткізгішті қабілеті төмен. Етектегі ауылдардың диқандары су келмейтінде көзі жеткендіктен ештеңе екпейтін болған. Бұл биыл ғана болып отырған жағдай емес. Таразға жақын жердегі Аққия ауылының тұрғындары төңіректе еңбек қорлығымен танымал. Кетпен ұстағанның барлығы қолының құты бар диқан. Бірақ біраз жылдан бері тірліктің берекесі кете бастапты. Зейнеттегі Дәметтілі ақсақал 6 гектар жерге қарбыз еккен екен. Кенезесі кеткен алқаптағы дақыл сола бастапты. Су жоқ. Апрель айынан бері қарай күтіп отырмыз. Мен үйімнің 15-і болды. Енді 5 күн кемесе су полян тастаймын да кетем болды. Тоқатыр. Судың жоқшылығынан. Дихандар кеш келген судың пайдасы жоқ екенін айтады. Дақыл дән байламайды екен. Босқа шығындалғанын қалады. Сондықтан ағын су жетпейтін жерге пайдасы аз, дақылы кетеді. Адам бейімделе бастайды ғой өзінің күн көрісіне қарай. Мынандай дақыл егіп кішкене пайдалы дақыл үйдің шаруашылығын көркейтетіндей жағдайымыз болмай бара жатқаннан кейін енді шөп шалам егуге тура келіп тұр бізге. Әйтеуір жоңарша егіп тастаймыз. Ол жоңаршаның шықса шықты, шықпаса арасында шөп шығады әйтеуір. Соны орып алып күн көріп отырмыз қазір. Диқандар шілде жақындағанда беретін судың бағасы да қымбат екенін айтады. Арада делдал мекеме көп. Әрқайсысы өз шығынын су бағасына кіргізеді. Бізден жоғарыдағы ауылдар бір сезонға 5-6 мың теңге төлесе, біз әр суымызға 5-6 мың төлейміз. Мысалы, айына үш рет суғарсақ, біздікі 15-16 мың болып кетеді бір айда. Шаруалар оғанда көнер едік, егер суды уақытылы беріп тұрса дейді. Бірақ біраз жылдан бері тазаланбаған каналдармен су жеткізу қиын. Былтыр біршама жұмыс атқарылыпты. Былтыр 92 миллионға қарыз бөлінсе, биылға облыстық бюджеттен 7 миллион қарыз бар жоқ бөлініп отыр. Облыстық бюджеттен солай бөлініп, қаржының тапшылығы болуы соған байланысты ғой. Жергілікті билік мәселені шеше алмаған соң көп диқан құдық қазып, сорғышпен тартып, жер асты суын пайдаланып отыр. Ол қосымша шығын. Әбдез Рахманұлы, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы.